Қазақтың жас аяқ допшыларына испан футбол мамандарының назары ауды. Жуырда ғана Пиреней түбегінде өткен турнирде Астана 1964 командасының жасөспірімдері жүлдегерленді. Осы жарыста жақсы ойнаған қазақстандық екі футболшы Мейрамбек Қалмырза мен Руслан Пистоль Нумансия командасының академиясы ұнатып шақырту жіберіпті. Қазақта өсетін баланың бетін қақпа, белін бу деген жақсы сөз бар. Ал Испанияны бет қалған Мейрамбек пен Русландай жігіттерге табыс пен жеңіс тілейміз. Қазақ баласының Испанияда доп тепкенін көру әркімге бір бақыт. Болашақта Мейрамбек Қалмырза есімді қазақ жігітін Реал Мадрид, Барселона сынды командалар сапынан көріп жатсаңыз таңғалмаңыз. 12 жасында испан футбол мамандарының назарына іліккен жас ойыншының арманы ұшан теңіз. Қазір сабақтан көрі футболды көбірек ойлап, соған ден қойған Мейрамбек қатарластарының алдында келеді. Тұрсамын атақты футболист болуға. Криштиану Роналду, Лионель Месси, Карим Бензема, Серхио Рамос сияқты атақты футболистермен доп тепкім келеді мен. Нумансаның алаңы мен базасы біздікінен оқ бойы озық. Мені онда таң қалдырғандығы атақты футболшылардың жас ойыншылармен тығыз қарым-қатынастығы. Бірге доп тебудің өзі әдемі үрдіс қалыптастырған дейді алаңда ағынан жарылған Мейрамбек. Футбол әліппесін ол Бейсенбек Ізтілеуіпті меңгеріпті. Алғашқыда осы Қазақстан өзіне жарыстарға кетіп жүрді, соның өзіне переживать етіп жүруші, ақырын адам үйренеді екен бәріне. Соны былтыр бір нәтиже көрсетіп, өз командасым Италияға барып келді. Өзінің таңдауы болып тұр қазір. Сұрап отырамыз ғой, баладан сұрау керек. Дәлші қуанды отыр ғой, осы жолмен жүремін, футбол ойнаймын деп отыр. Қазіргі таңда команда мүшелері нөмірі 8-ші балалар мен жасөспірімдердің мамандандырылған олимпиадалық резерв спорт мектебінде қосымша білім алады. Мектеп басшылығы мен турнирге қатысуға ұйытқы болып жүрген Астана 1964 футбол клубы мен қалалық футбол федерациясының өкілдері қуанышты бірге бөлісуге әрқашан дайын. Алға Қазақстан! Нұрбек Байбосын, Болат Жарылғасов, Астана.